Алақтауда масат базары өртеніп, тілсі жау 500 шаршы метр аумақты шарпыған. Қызыл жалының салдарынан 16 контейнер мен 120 сауда сөресі күлге айналды. Маңғыстау облыстық төтенше жағдайлар департаменті мамандарының хабарлауынша зардап шеккендер жоқ. Оқиға орнынан базардың 4 қызметкері қауіпсіз жерге шығарылды. Құтқарушылар өртті 2,5 сағатта сөндірді. Қазір оның шығу себептері анықталып жатыр. Өрт жойуда 78 адам жеке құрама және 17 дана техника жұмылдырылды. Олар өзіміздің өрт сөндіру қызметі, сонымен қатар мемлекеттік емес өрт қызметі және де полиция қызметінің 5 дана техникасы және 21 адам жеке құрама жұмылдырылды.